Жүрек аускультациясы ең алдымен сол жақ бұғана орта сызығы бойымен 5-ші қабырға аралықта, яғни жүрек ұшын тауып аламыз. Митральды қақпақша. Келесі төстен оң жаққа қарай 1 см сыртқа қолқа қақпақшасы. Соған қарама-қарсы төстен сол жақтан 1 см сыртқа қарай 2-ші қабырға аралықта өкпе артериясы. Семсіз тәрізді өсіндінің негізінен тыңдаймыз. Ол жерде 3 шармалы қақпақша. Және сол жақтан бұғана орта сызығы бойымен 4-ші қабырға аралықта. 4. Бұл Боткин-Эрба нүктесі. Боткин-Эрба нүктесі. Және де бізге еркін естілетін, жақсы естілетін жерден, көбінесе жүрек ұшынан жақсы естіледі, сол жерден жүректің жиырма жылдамдығын 1 минуттың ішінде тыңдаймыз. Жүрек тондары ырғақты, айқын, анық естіледі, және де жүректің жылдамдығы 1 минутына 80 рет.